Облыс әкімі Ерлан Қошанов әлеуметтік маңыздағы нысандардың құрылысы мен жөндеу жұмыстарын бақылауды жалғастыруда. Бұл жолы аймақ басшысы қаламыздағы жаңадан салынып жатқан білім ордалары мен күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан мәдениет ошақтарын жай-күйімен танысып қайтты. Ерлан Қошанов жұмыс сапарын Пришахинскідегі молодежный мәдениет үйінен бастады. Жөндеу жұмыстары мамыр айында басталған нысанды кеншілер күні мерекесіне дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. 2015 жылы ішкі жұмыстары толық аяқталған мердігер компания биыл ғимараттың сыртын көркемдеп жылыту қазандығын орнатып жатыр. Айта кетейік, Қарағанды қаласындағы ең үлкен мәдениет нысандарының қатарына жататын бұл ғимарат ағымдағы жылдан бастап орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмақ. Текущий ремонт фасада входной группы дома культуры. Подрядчик «Акцерант» и «Кевская» работы начали не первого, конечно, подключили договор. Работы начались 25 мая. 31 мы заканчиваем. Ну, как я сказала, здесь большая у нас экономия. Аймақ басшы жұмысымен танысқан келесі нысан Сарчировка елді мекеніндегі темір жолшылар мәдениет үйі болды. Мамыр айында басталған нысанның жөндеу жұмыстары шілде айының соңына дейін аяқталуы керек. Биылғы жылғы бұл ғимараттың тек сыртқы жағы ғана қалыпқа келтіріледі. Ал ішкі жұмыстар келесі жылға шегеріліп отыр. Ал қарқынды жөндеу жұмыстары жүріп жатқан Майқұдық мәдениет үйі 420 адамға шақталған. Мәдени ошақтарды аралап шыққан Ерлан Қошанов кеншілер мерекесіне дейін нысандардың барлығын қолданысқа беруді тапсырды. Сейчас вот на день железнодорожника планируется народное гуляние и как раз на наше 80-летие. И уже торжественная часть мы планируем где-то в ноябре. Сондай-ақ облыс әкімі жөнделіп жатқан білім ордаларына да назардан тыс қалдырмады. Майқұдық, Сарчировка, Пришахтинск елді мекендеріндегі білім беру мекемелерінде жүргізіліп жатқан жұмыс барысымен танысқан Ерлан Қошанов атқарылған іске оң бағасын берді. Айта кетейік, биылғы жылы Қарағанды қаласында 25 мектепке күрделі жөндеу, 23 мектепке орташа жөндеу жұмыстары жасалады. Ол үшін облыстық бюджеттен 1,268,000,000 теңге қарастырылған. 79 общеобразовательных школ, детских садов 41, внешкольных организаций 10. В Октябрьском районе у нас 52 организации. И численность детей 52 882 ребенка. Аймақ басшыларына айтқан Сарчировкадағы 22-ші мектептің жөндеу жұмысына 100 миллионнан аса қаржы бөлінген. Жалпы жөндеу жұмыстары екі кезеңге бөлінген нысанның биыл терезелері мен сыртқы беті жаңартылады. Ал келесі жылы қалған құрылыс жұмыстары да аяқталады деп күтілуде. Ғимаратты жаңарту шараларымен танысқан Ерлан Қошанов мердігер компанияға сапаға баса назар аудару тапсырып, барлық жұмыстарды белгіленген уақытта аяқтау керектігін ескертті. У них полностью окна, вот окна они 100% поставили, сейчас идут внутриотделочные работы. И плюс еще фасад. Фасад у нас лицевая сторона. Мы здесь в целом по данному объекту у нас проектно-сметная документация свыше 100 миллионов. Мы на два этапа поделили в этом году. Вот кровля, окна. Биыл қаламызда қарқынды жүріп жатқан мәдениет, білім, әлеуметтік нысандардың жөндеу жұмыстары қыркүйек айына дейін толық аяқталады. Ал облыс әкімі Ерлан Қошанов алдағы аптада Қазбек би ауданында жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысымен танысып қайтпақ. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.